Жеңіс күнінің бір нышаны мәңгілік алау. Коронавирусқа байланысты биылда 9 мамырды қалық топтасып атап өте алмайды. Дегенмен тарихтан сыр шертетін ескерткіштерге барып, гүл қоятындар бар. Бұл да кешегі күні етегімен қан кешкен майдангерлерімізге деген құрмет. Жеңіс күніне орай тілшілеріміз қалалардағы тарихи мемориалдарды сюжетке арқау етті. Мәңгілік алау өткен күннің белгісі. Бұл жерге әсіресе жеңіс күні келетіндер көп. Әркім майданда қан төккен атасын, әжесін, яки әкесін, анасын еске алып тағзым етеді. Это у нас как бы традиция. Бұл біздің отбасымызда үзілмейтін үрдіс. Аталарымыз соғысқа қатысқан, ал жолдасымның атасы Сталинград түбіндегі шайқаста қаза тапқан. Бабушка, дедушка ветераны. Менің атам да, әжем де соғыс ардагері. Жеңіс күні біз үшін мәні зор мейрам. Бұл бас қаладағы отан ана монументі. Ескерткіш 20 жылдың бедерінде халықты бірлікке шақырып тұр. Отан ананың қолындағы тостаған жұқа алтынмен апталған. 24 метрлік мемориал 63 тонналық таза қоладан құйылған. Көлемі жағынан Қарағандыдағы мемориалда ел ордадағыдан кем түспейді. Мұндағы мәңгілік алау 46 жылдың ішінде бірақ рет өшкін. Оның өзі отты 2014 жылы жөндеу жұмыстар кезінде сөндіруге тура келген. Мұның құрылысы сәулетші Қойшыбеков пен мүсінші Молдабаевтың жетекшілігімен жүргізілді. Ерекше идея. Бұл мүсіншілер елімізге кеңінен танымал. Айналасында екі көгершін бейнеленген. Бұл бейбетшіліктің белгісі. Одан соң монументті күзетіп тұрған жауынгерлерді де көруге болады. Ал Шымкенттегі Данк мемориалы тымыд аумағындағы ең үлкен ескерткіш. Оның аумағы 20 мың шаршы метр. Оңтүстік өңірден сұрапыл соғысқа аттанған 140 мыңнан астам жауынгердің есімі тасқа қашалып жазылған кешен ұлы жеңістің 65 жылдығында ашылды. Оның қақ ортасына жұлдыз ескерткіш орнатылған. Айналасындағы гранит қабырғаға өңірден шыққан Кеңес одағының 51 батыры мен 8 даңқ орден иегерінің есімі жазылған. Өзінің жылтырататын жақпа майы бар, сонымен жағы полировка деп айтылама, сол қолданылады. Бұл сұйықтықтар енді ұзақ уақыт сақталуына көмектеседі. Үлкен кісілеріміз, ата-бабаларының фамилиясы жазылған мұнда. Келіп барлығы көріп, оқып, риза болып кетіп жатыр. Тазалығын көріп, риза болып, рахмет айтып кетіп жатқан адамдар көп. Мәңгілік алау өшпеуі тиіс. Себебі бұл от пен оқтың арасында болған майдангерлерден сыр шертеді. Қорған Қонысбайұлы, Марк Брюшко, өңірдегі тілшілердің көмегімен хабар 24.